Геологиялық барлау жұмыстарының нәтижесінде елімізде соңғы 5 жылда жер астындағы алтынның қоры 475 тоннаға артты. Бұл туралы Алматыда Ұлттық инженерлік академияның 25 жылдығына арналған конференцияда геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Базарбай Нұрабаев мәлімдеді. Осы уақыт аралығында түсті металдар бойынша 15, мұнайгаз саласында 27 жаңа кен орны мемлекеттік қорға алынған. Комитет төрағасының айтуынша, кейінгі 5 жылда барланған мұнай қоры 318 миллион тоннаға, ал газ қоры 75 миллиард текше метр ұйлайған. Сондай ақ Қазақстан алдағы уақытта әлемдік электромобиль өндірісін литиймен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Қазір аталған элементті жер қойнауынан алуға инвесторлар іздестіріліп жатыр. Мемлекет қорда тұрған әрмен қарай зерттеуді талап ететін 6 кен орны тұр бізде. Жапон мемлекеті қызығушылық танытып атыр, тағы да немістер жаңа қызығушылық танытып атыр. Солардан есі жақсы технологиясы болса, сол мысыр жерді әрмен қарай дамытуға біз ойлап отырмыз.